тікелей эфирде жаңалықтар. Қамбаш балаларда сауықтыру орталығына орналастырылған оралдық жүзуші оқушының сабағы дәстүрлі форматта жалғасып жатыр. Ол үшін арнайы оқу құралдары да қарастырылған. Эвакуацияланған балаларда мұнда тек білім алып қана қоймай, түрлі мәдени сауықтыру іс-шараларға тартылып, белсенділігін көрсетіліп жатыр. 9-шы сынып оқушысы Думанбек Нұржауып санаулы күнде Қамбаш орталығына үйренісіп те қалды. Ол Батыс Қазақстан облысындағы Аққозы ауылынан эвакуацияланған. 14 болып келдік 9-шы сыныптан. Бұнда сабақ қалмай бәрі өтіп жатыр, режиміне бәріміз үйрендік. Су тасқынын бәрі уже кеткен екен. Біздің школды жақында ашады. Өте көп достар таптым. Бәрімен танысып жақсы болып отыр. Мәдина Сәлен 6-шы сыныпта оқиды. Жаңа орта, жаңа достар жеткіншектің көңілін серкіткендей. Көп-көп рахмет айтам, сабақтарымыз жақсы болып жатыр. Телефонмен ата-аналарымызбен сөйлесіп тұрамыз. Су тартылған деді. Мында үйірмелер болып жатыр. Сосын сабақтар өткізіледі. Әнге, биге, неше түрлі үйірмелер болып жатыр. Сонда қатысамыз. Ауылдардан, елді мекендерден осы біліктілікті жақсы мұғалімдер сабақтарын өткізіп отыр. Балдар программадан қалып қоймасын деп. Біздер сол сабақтарға қатысамыз. Одан кейін түске жағып үзіліс уақытындағы іс-шаралар, одан кейін әйбет уақыты, әйбет ішеді, одан кейін бір сағаттай демалады, одан кейін үйірмелері бар, кешкісін тағы өздерін сияқты жақсы іс-шаралар өтіп жатыр. Енді өзіміз солармен бірге балдармен бірге ойнап жатырмыз да, солармен бірге қуанып жатырмыз. Жақсы демалыс болып жатыр. Тамағы, жататын жер жайлы, тамағы дәмді деген сияқты. Су тасып бәрі үй күйлерінен айырылған балдар, ата-аналары барлығы. Осында келіп демалып, кішкене білім алсын деген мақсатта жіберілген болатын. Білімдерін алып, сабақтарын жақсартып, кішкене өзімізге ұнатып жатыр. Балаларды оқытуға Арал ауданынан білікті ұстаздар тартылған. Оқу процесі тоқталған жоқ келгелі. Аудандық білім бөлімі, Арал аудандық білім бөлімінің волонтер ұстаздарының ұйымдастыруымен түске дейінгі уақытта оқу процесі ұйымдастырылуда. Барлық сабақ уақытылы жүргізілуде. Сонымен қатар өзіміздің орталықтың қызметкерлерінің ұйымдастыруымен дене шынықтыру, ән әуез музыкасы, психологиялық жұмыстар жүргізілуде. Балалар келгелі көңілді, күндіз бізде міндетті түрде үзілістердің ортасында көңілді үзіліс өтеді. Кешкілік шаралар болады. Келгелі ата-анамен біз чат құрдық. Келген әр оқушыға бекітілген өзімен беріп келген 10 жетекші бар. 10 жетекші біздің іштің қызметкерлері және ата-аналардың арасында чат бар. Жалпы балалар жөнінде мағлұматты фото, видео жіберіп байланыстамыз. Бұйырса 26 сәуір күні еліне оралады деп ойлап отырмыз. Су тасқыны басталғалы Батыс Қазақстан облысынан 13 мыңнан астам адам эвакуацияланған, оның 6 мыңға жуығы бала. Дәулет Сағит, Рамазан Жүсіпбек, Еркеулан Шаукенбаев, Қызылорда телеарнасы, Арал ауданынан.